оқу ордамызда өткен түрлі жарыстар мен байқауларда ән айтып, мектебіміздің атын қорғаған үшін Құмархан Ақжүніс марапатталады. Дәл осындай мәтінмен ерекше дауыс иесі әнші балапанымыз Нұржан қызы аяулы марапатталады. Енді озат оқушыларға көшейік. Оқу жылында озат болып, зергектігімен және үлгілі тәртібімен көзге түскені үшін Берік Асан мен Серікұлы Ілияс марапатталады. Бізден басқасының барда грамот алды. Еш нәрсе етпейді, осыдан қарамдар, келесі жылы бізде грамот аламыз. Дәл сөзді өткен жылы айттық қой, енді келесі жылы да сөз айтамыз. Менде бір ғана төрт шығып қалды, әйтпесе грамот аласың. Ал менде бір ғана үш болып қалды. Ал менде бір ғана бес болып қалды. Неге мұнда тұрсыңдар? Апайлармен суретке түсіңдер. Грамот алмаса, қалай суретке түседі? Грамот алмаса да суретке түсіп қалсыңдар. Асан, Ілияс, доғарыңдар. Грамот алдым деп өзінше бола бересіңдер ме? Біз өзінше емеспіз. Біз озат оқушымыз. Керек емес өзінше өзіңді. Бүгін сабақтарын дұрыстап оқығанда ғой, ана Ілияс пен Асан секілді грамот алып отыратын едім. Осыдан қараңыз, келесі жылы грамот аламыз. Бұл сөзді маған былтырда айтқансыңдар. Биылдан бастап мен сендерге қатты қадағалаймын. Жұмысыңды тастайым. Жарайды. Менің қадағалым өткен соң ешқандай компьютер ойнамайсыңдар. Мультфильм көрмейсіңдер. Тура түнгі сағат 10-да ұйықтайтын боласыңдар. Ұқтыңдар ма? А жоға, керек емес, әке. Жұмысыңызды істей беріңіз, біз өзіміз оқи береміз. Иә, біз үшін ойымдамаңыз. Иә, сендерге. Сабақ оқымасаңдар да, анау аяулы мен Ақжүніс секілді өнерпаз болмайсыңдар ма? Сонда ән айтуымыз керек пе? Ән айтатын болсақ, Мозарт триосы болады екеміз ғой. Ән айтпасаңдар да, ана бойларындағы өнерлерін шыңдаңдар, үйірмеге қатысыңдар. Мен де ана көршілер секілді, балаларың жақсы оқиды екен, тәртіпті озат деген мақтау сөз естігім келеді. Жарайды әке, осыдан қараңыз, барлығымызды мақтайтын болады. Мен келіспеймін, мен де толықтай қарсымын. Не үшін келіспейсіңдер? Каратеге баратын болсақ, қызық болады, жаттығу жасаймыз. Асан, біз демалатын орнын тауып жатырмыз. А сен болсаң, каратеге барайық деп тұрсың. Дұрыс қой, каратеде демаласың. Сосын, қай ақ жейсің десей. Онда ән айтуға барайық. Ән айтқанда да адам демалады. А, жарайды, былай ұрыса беретін болсақ, демалатын орнын таппаймыз. Хан Уайдер деген ойындағыдай жазып жеребе тастайық та. Енді бұл жерде келсемін. Кімде қандай нұсқа бар, айтыңдар. Негізі маған қайтарыласақ бәрібір. Ең бастысы кешке дейін үйге қайтсам болды. Боулингке барайық. Және Ақжүнісінің орнына мен айтамын. Немесе кинотеатр. Аяулым, сен қандай жер таңдадың? Мезопаркті жаздым. Сонымен жеребе тасталды. Кім таңдайды? Мен таңдап қойдым. Қане, көрсетші. Не түсті? Үшеміз ғана ойнай берген қызық болмай кетті. Басқа да балаларды шақыру керек. Олардың аналары өз балаларын бізден бірге ойнатқызбайды ғой. Ойнатқызса ұрысып қана жібереді. Неге? Өйткені біз жаман оқимыз, ешкім бізді танымайды сол үшін. Негізінде біз еш нәрсе білдірген жоқпыз. Мынаны қараңдар, аяулымдар шомылуға бара жатыр екен. Ой қойшы оларды, маған десең, не үшін шетелге кетіп қалмайды? Бұлар неге біз шақырмаған? Себебі оның ата-аналары бізбен араласа ұрысып береді. Оқо, Өскемен қаласының тұрғыны қыздарды өрттен құтқарған үшін марапатталады дейді.
тек қана марапат емес, осын жапшына планшет беріпті. А, таптым, мен есте керек екен білемін. Есте керекпіз? Атымызды шығарып, барлығы бізді мақтау үшін ерлік жасауымыз керек. Қыздарды өрттен құтқарамыз ба? Тек қана өрт емес, басқа да нәрсе табылар. Кейін не болады? Кейін не болады дейсің бе? Кейін. Құрметті ханымдар мен мырзалар, бүгінгі кеште қаламыздың ер жүрек батырларын марапаттаймыз. Қошеметтеріңіз. Екінің бірінің қолынан келе бермейтін әрекетке барып, асқан батырлық танытып, ерлік жасаған үшін әмір Нұрәли Ислам марапатталады. Жарайсың да, жігіттер. Сәлем, қаһарман жігіттер. Ағай дұрыс айтады, сендер нағыз ерлік жасадыңдар. Сендермен сыныптас екімізде барына мақын айтып жүреміз. Рахмет, рахмет, жұғысы болсын. Сендермен суретке түсіп Инстаграмға салып қояйықшы. Артырындашы, біз сендермен түспейміз. Тым болмаса бір суретке түсейікші. Жоқ деп айттық қой, жоқ. Бар кет. Иә, ерлік жасасақ зор болады екен. Негізі дұрыс ойламадық. Егер де ерлік жасасақ, тек қана марапат емес, сосын жапшыңа планшет пен велосипед береді. Егер шынымен де ерлік жасасақ, планшет былай тұрсын, iPhone 15 сыйлайды. Уау, онда шынымен ерлік жасауымыз керек. Қандай ерлік жасаймыз, соны ойлану керек. Бағанағы жігіт секілді өрттен адамдарды құтқарайық та. Оған күшіміз жетпейді, одан да күшіміз жететіндей ерлік жасауымыз керек. Ол үшін біреуді құтқаруымыз керек. Дұрыс, құтқару керек, бірақ кімді? Ағжыныз Ілияс Асан шеу жүзе алады, ал айылым жүзе алмайды. О, айылымды құтқаруға болады. Таптым, олар қақыра шымыл аларысқан жоқ па? Осы сәтте батып жатқан айылымды құтқарып, ерлік жасаймыз. Айылым суға батқан күтіп отырамыз ба? Оны Ағжыныз ағасы құтқарса ше? Не үшін күтіміз керек, егер де барлығын өзіміз жасай алатын болсақ? Барлық заттар түгел болды. Түгел емес, микрофон алып кетіпті. Микрофонды не істейсіңдер? Жаңа жиде өлең айтамыз, дем аламыз. Қазір қайтадан кіріп микрофонды алатын болсақ, бізді жібермей қояды, иә? Иә, бірақ жақсы, қоя берші. Микрофонсыз ақ кете береміз. Сендер соншама көп зат алыпсыңдар. Біз тек қана сүлгі алдық, болды. Заттарды қоя берші, өзіміз әрен сұранып шыққанда. Ал біз үйдегілерден сұранбадық та, себебі үйде ешкім. Себебі үйдегілердің барлығы бізді сұранбасақ та жібереді. Себебі біз деген озат, тәрбиелі оқушымыз ғой. Күшті екен, бізді озат, тәрбиелі жастарды ән айтып жүрсек те анамыз әрен жібереді. Оның өзінде үйге уборка жасаймыз. Енді айылым, анамыз болсын, әкеміз болсын, біз үшін уайымдайды, сондықтан біздерді қалты жерлерге жібергісі келмейді. Сонда не, біздің анамыз уайымдамайды ма? Егер сұранып кеткенде уайымдайтын еді. Сонда шомылуға баратынымызды әмір Нұрәли исламдарға не үшін айтпадық? Ой, қойшы, олар не істейсің? Расымен, Асан, сен не үшін оларды бөлікте бересің? Олар бізбен бір сыныпта оқиды, бір көшеде тұрады. Маған үшеуі ұнамайды, не дұрыстап сабақ оқи алмайды, жұмыс істей алмайды, футбол ойнай алмайды. Бір түрлі ғой. Достық, сабақ пен футболдың қатысы не? Так, ой болды, қойындаршы. Осылай сапырласып тұра берсек, шомылудан қалып қаламыз. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Жүректі тербеген күй осы, туған жердің жанымның киесі, мендегі арманның қанаты, балалық шағымның куәсі. Керемет, әжем әудемейтінің қазақ жоқ деген сөзі бар еді.
Даусың жағымды екен. Мен ән айта алмасам да, керемет тыңдай аламын. Рахмет, қаласаңдар радионың тағы да бір өлең айтып берді. Бұлай емес, мен Қазақстан туралы мынан басқа ән білмеймін. Сендер кімге еліктейсіңдер? Қалай сонда еліктейміз? Мысалы, футболист болғысы келгендер Роналду мен Мессиді, актер болғысы келгендер Ди Каприо мен Джонни Депп дегендерге еліктейді. Мен ойымша сендер шетелдегі Леди Гага, Риана, Джастин Биберге еліктейтін шығарсыңдар. Жоға, қателесесің. Мен Қазақстанның атын шығарған әншілерден үлгі аламын. Мысалы, Күләш Байсейітова, Нағима Әскалиева. Қазақстандық әншілер қарағанда шетелдегі әншілер көп біледі екенбіз. Телефоннан тек қана шетелдің әншілері шыға береді. Егер кітап оқитын болсақ, тарихта Қазақстанның әншілері шетелді өз дауыстарымен керемет таңғалдырғанын жазған. Асан, бұны сен кітаптан оқыдың ба? Жоқ, телефоннан көрдім. Біз де солар секілді әнші бола аламыз. Әрине, егер әжем айтқандай жалқау болмай, тынбай еңбек ететін болсаң. Тынбай еңбек ету деген қалай? Ильяс, тынбай еңбек ету деген ол тура мен секілді жасау керек дегенді білдіреді. Сонда сен секілді диванда отырып, телефон көру керек пе? Жоға ол кейбір күндер ғана. Қалан күндермен тынбай каратэмен жаттығу жасаймын. Жүгіремін, әдістерді үйренемін. Не осылай? Балалар тошын осы жерге келді ме? Иә деймін, инстаграмға осы жерді салған. Әлде басқа жаққа кетіп қалды ма? Жоға, 20 минут бұрын салған, ұшқайда кетіп үлгермеген. Не үшін біз оларды іздеп жүрміз? Басқа біреулерді ақ суға құлатып құтқарып ала салайықшы. Не үшін деген не? Аяулым досымыз, ал Ақжүніс сыныптасымыз, дәл осы сәтте олар екеуі де өзенге шомылуға келген. Мен сәл-сәл қорқып тұрған сияқтымын. Қорықпаңдар, болмайтын сұрақ қоймаңдар. Мықты болсаңдаршы, ерік жасау оңай емес. Өте жақсы. Балалар не істейміз? Біздің жолдарға кедергі келмей ма? Уайымдама, мен олар басқа жаққа жіберем. Әне, екеуі как раз суға бара жатыр. Керемет, жоспарды бір еске түсіріп ал. Ислам, аялымды байқамай түртіп суға итеріп жібересің. Нұрали, аялың суға құлаған осы бетінен оны суға кіріп құтқарасың. Ал сен Ильяс пен Асанды су ар жақ қалып кеткен соң маған келіп көмектесесің. Дәл солай, дайынбыз ба? Ильяс, шомыламыз ба? Маймын ғой. Достар, достар, сендерді әкелерің шақыр жатыр. Әкеміз басқа қалада ғой. Ой, әкелерің деппін ғой. Ағаларың шақыр жатыр. Қайда шақыр жатыр? Әне, ана жақта тұр. Тез келсін дейді. Жаңбыр жауып тұр еді. Енді күн шығып, ауа райы керемет болып тұр.
ойжытқан рахат мен. Досы, рахмет сендерге. Екеуің біз судан құтқарып, нағыз ерлік жасадыңдар. Рас айтып түсіндер ма? Яғай, Асан мен Ильяс барымызды судан құтқарып қалды. Асан мен Ильяс нағыз батырлар. Жоға, қайдағы батыр, біздің орымызда болғанда кез келген адам осылай жасар еді. Жарайды, болды, ұялмаңдар енді. Шынына келгенде, сендер нағыз батырсыңдар. Екі адамды судан құтқару деген. Екеу мес ағай, үшеу еді. Әмір, Нұрали, Ислам да болды. Мұналар да болды ма? Иә, ағай. Жарайды. Қанша екен маңыз емес, ең бастысы сендер ержүректік танытып, ерлік жасадыңдар. Осы үшін сендерге мадақтама хат сыйлап, сыйлық табыстаймын. О, қашан бересіз, ағай? Жақында біздің облыстан мектебімізге тексеріс келеді. Соның көзінше мадақтама хат аласыңдар. Ал Аяулы мен Ақжүніс өзінің өнерлерін көрсетеді, е? Әрине, ағай, кереметті әнімді айтып беремін. Ағай, бізде өз өнерімізді көрсетейікші. Мысалы мен күреске қатысам. Сендер көрермен болып отырасыңдар. Апайландар, тағда тұншығым қалмаңды. Қалай тұншығады, жақын жерде өзен жоқ қой. Бүгіннен бастап сендер жүз алмайтын үш балық боласыңдар. Мына Асан мен Ильястан үлгі алыңдар. Қалай сонда жүзуді үйретейік пе? Бәрі сенің кесірім, не үшін мен кесірім екен? Енді сен ғой жүз алмаған, мен өз ісімді жақсы атқарым. Негізінде осын бәріне әмір кінәлі, сол ғой осын бәрін ұмдастырған. Енді мен оған жұзалмаймын, саған жұзалам. Қалай сонда? Оғандар болды, барлығымызды жұзалмаймыз, барлығымызды кітәліміз. Бәрін жасағымыз, ал Асан мен Ильяс рахатын көрді. Шоңуға қасы ерлігіміз орындалмады, демек басқа ерлік жасауымыз қажет. Ой, әмір, осы мен тоқтатайық, өзің көрдің ғой не болғанын? Жоқ, бұл жолы барлығы жақсыла отырып ойластырып аламыз. Дұрыстап айтшы, не істейміз? Өзге адамдарға көмектесіп, мейірімділік жасаймыз, оны видеоға түсіреміз. Кейін осы видеоны Инстаграмға саламыз, барлығы бізді мақтайды, жақсы идея. Ағай, бізге қандай тапсырма берді? Жақында келетін тексеріске ән айтамыз. Ол екеуіне қатысты, ал біз жай ғана көрермен болып отырамыз. Және мадақ хатын аламыз. Ал қосымшаға барамыз ба? Айтпақшы, бізге қосымшаға бару керек. Қосымшаға бармай тұрып, қандай қосымшаны таңдайтынымызды шешіп алайық. Бәріміз достармыз ғой. Сондықтан бәріміз бір қосымшаға қатысайық. Ильяс дұрыс айтады, достар бірге жүру керек. Сондықтан бір қосымшаны таңдаймыз. Онда ән айтуды таңдайық, әнге қатысатын болсаңдар. Дауыстарың әдемі болады, дұрыс сөйлеуді үйренесіңдер. Неге әнге қатысу керекпіз? Одан да шахматқа қатысайық, ақылды боламыз. Миға өте пайдалы. Шахмат ойнап, неге миыңды ашытасың? Одан да бәріміз каратеге қатысайық. Аяулым, қыз ғой, қалай каратеге қатысады? Өз-өздеріңді қорғап үйренесіңдер. Есіп жүрген шығарсыңдар. Біздің елімізде қыздар да өз-өздерін қорғай білу керек. Әркім әртүрлі айтып жатса, бір қосымшаға қалай қатысамыз? Әлде қағаздарға жазып жерге тастаймыз ба? Жоқ, мен қосымшаға өз қалауыммен, өз таңдауыммен барғым келеді. Немесе мүлдем қатыспай-ақ қояйық. Жоқ, сонда үш ай демалысты босқа өткіземіз бе? Одан да демалысымызды пайдалы өткізейік. Онда Асхат ағайдан көмек сұрайық. Кімге көмектесеміз? Жан жаққа қара жүрек атан немесе ауырзат тастаған ата немесе апа шығып қалар. Адамға көмектесейін десең, таппай қаласың ғой. Шынбайт. Ата мен апа керек пе кез келген адамға көмектесе? Дұрыс айтасың. Көмекке зәру кез келген адамға көмектесе берейік. Ең басты видеоға түсіріп алсақ болды. Ана баланы қараңдар, қолымдағы заттар ауыр екен, соған көмектесейік. Болды, солай жасайық. Нұрали, біз екеміз көмектесеміз, сен жақсылап отырып сыртымыздан видеоға түсір. Бол, маған блогер сияқты. Thank you.
қайсың досымның заттарын ауыр екен көмектесейік па? Жоқ, әуре болмаңдар, мен өзім. Жоға бізге ешқанда қиындықты қызбайды. Жүр, көмектесе берейік. Әмір, сен тура сайлаудағы депутатта сияқты сөйлеп жатырсың ғой? Жарай, жүрген. Достар, достар, бір балан көрмедіңдер ме? Қандай бала? Сендер мен бірдей үстіне қара киіп алған баланы айтып тұрмыз. Иә, көрдік, не болды? Рас па, қайда кеткенін көрмедіңдер ме? Ол бала біздің пакетпен затымызды ұрлап кетті. Неге каратэні таңдадың? Себебі каратэ өзімді және өзгелерді қорғауға үйретеді. Кімді қорғайсың? Ең бірінші өзімді. А, жоқ. Ең бірінші анамды қорғаймын. Кімнен қорғайсың? Жүз келген адамнан. Негізі ер адам әрдайым өзіне жақын адамды қорғау керек. Күшпен қорғаудың керегі жоқ. Қазірде анам ақыл күшті емес, ақылды жеңеді деп айтқан. Олай емес, барлығын тек күшпен жеңесің. Білекті бірді жығады, білімді мұнда жығады. Қысқасы каратэге қатыспаймын десеш. Бауырым, бәрі жақсы ма? Өткенде сабаққа кешігіп жүгіріп бара жатып, менде дәл осылай құлаған едім. Ильяс, Асан, ұстаңдар оны, жібермеңдер. Мына бала біздің затымызды ұрлаған ұры, қалай ұстап алдыңдар мұны? Біз ұстаған. Біз мұны артынан қолап жүріп ұстадық. Мәссаған, рахмет сендерге. Екеу нағыз қаһарман екенсіңдер, сендер болмағанда. Мынау рас па? Иә, ағай, видеода барлығы тұр ғой. А видеоға түсірген кім? Барлығын Ислам телефонға түсірді. Ал Әмір мен Нұрали біздің заттарымызды ұрлаған балаға көмектесті. Яғай, егер ері жүрек ассимиляция болмағанда, біз ұрыны сай алмайтын едік. Жоқ, ағай, біздің орнымызда болғанда кез келген адам осылай жасар еді. Әй, сөзім жоқ сендер. Нағыз тарлан екенсіңдер. Ал мына үшеуі не үшін ұрлықшыға көмектесіп, оны видеоға түсірді екен? Асхат ағай, барлығы сіз ойлағандай емес. Біз ол балаға басқа оймен көмектесейін дегенбіз. Қандай оймен көмектестіңдер? Мейірімділік жасаймыз деп көмектестіңдер ме? Жоқ ағай, барлығы негізінде. Доғар болды. Сендермен кейін сөйлесем. Ең дұрысы шындықты айта салыңдар. Асан, Ильяс, сендерге тағы да жарайсыңдар деймін. Ұрлықшыны ұстап, бірнеше адамды судан құтқару, нағыз қаһармандық. Бұл үшін жай ғана мадақтама бере салу аздық етеді. Телеарнадан журналистер шақыртып, сендердің ерліктеріңді бүкіл Қазақстанға жария етемін. Барлығы сендерден үлгі алсын. Дәл солай. Ал қарындасым аялым екеміз жағдайдың куәгер ретінде үтір нүктесіне дейін айтып берем. Ал ұрлықшыға көмектескендер жазасыз қалмау керек. Қандай жаза? Деп тұрдық қылдық. Ерлік жасаймыз деп көшесі сыпырып кеткен қалай кетті? Үйде тыныс телефонын көріп жатқаныңыз артық еді. Әмір, осының барлық сенің кесірін сен айтқанды істейміз деп ұрлықша атанды. Не үшін мен? Барлығымыз да кінәліміз. Енді осының орын толтыру керек. Сонда не? Ерлік жасаймыз ба? Жоқ, осымен супермен болғанымызды тоқтатайық. Мазақ болғанымыз жетер. Барлығы бізді жүз алмайтын балық ұрлықшы деп атап кетті. Осы жақсы ма? Тағы бір ерлік жасасақ, одан да жаман болады. Бізді Өскеменнен қуып жібереді. Мен Өскеменнен кеттім келмейді. Сонда сендер неме қорқытсыңдар ма? Ұрлықшы, жүз алмайтын балық болғанша қорқақ болған жақсы. Көп сөйлей бермейік, жұмыстарыңды істеңдер. Ұрлықшыға көмектескен жақсы ма? Әлде аула сыпырған жақсы ма екен? Сендер неме сырып тұрсыңдар? Естелік үшін сендер де өстіп ұрлықшыны түсірген шығарсыңдар. Міне құрметті көрермендер, қаламыздың аула сыпырушылары жұмыстарын дұрыс жасамай жатыр. Енді аула сыпырушы деп мазақтайды. Керемет.
Егер балалар болмағанда ән әйтпейтін едім. Неге? Солар ғой, бізді судан құтқарып сосын ұрлықшының дастыған. Дұрыс айттырған шығарсың. Шығарсың дегенің не? Маған осы екі жағдайда күмәнді болып көрінеді. Саған олай көрінбейді ме? Қалай сонда? Енді суға батып кеткенімізді. Одан соң белгісіз бала затымызды ұрлап кеткені, кейінен баланы ұстап бергені. Жоқ әрине, ол не дегені? Білмеймін, кішкене ойланып қарасам, осы екі жағдайда бір түрлі көрінеді. Қайдаған айтпашы? Өзің қарашы, маған осы екі жағдайда Асай Мілияс батыр болып шығады, ал исламда жаман болып шығады. Бұл жайға нақ сәйкестік қой. Бәлкім солай шығар. Оф, еріп жасаймын деп шаршадым. Мұны анамыз естіп ұрыспай тұрған кезде тезірек үйге қайтайық. Бізде одан да басқа амал қалмаған шығар. Мынаны қараңдар, ауламызда шпион пайда болыпты. Шпион деген кім? Толық аты жөнімен айтсайшы. Олардың аттарын ешкім білмейді. Сол үшін олар шпион деп атайды. Өскемен қаласында пайда болған тыншы адам, яғни шпион. Олар қалаға қажетті кодтарды және құжаттарды ұрлауда. Дәл кинодағыдай екен, иә, үстіне костюм шалбар, көзілдірік тағып алған шығар. Иә, мұнда тура солай. Біздің полициялар мықты ғой. Ондай агент шпиондарды сразу ұстап алады. Иә, мен де өскенде полиция боламын, осында шпиондарды ұстаймын. Болды, көп армандай бермейік, онсыз да армандаймыз деп әбден мазаққа қалдық. Міне, мұқият қара, және жатта бал. Егер дәл мен секілді соққылар жасайтын болсаң, қарсыласыңды 3 секундта аяқтатасың. Осы соққыларды үйренсем, бір ғана адамды жеңемін. А, кітап оқысам, 1000 адамды жеңемін. Ой, қойшы, сен диктапты қыздар оқиды. Сонда не, менің әкем қыз болғаны ма? Үлкендер десе тимегенде, кішкентайдан қыздар оқиды. Қойшы, бәрі де оқи береді. Болды, қойшы. Біз каратэ үйренеміз деп келдік қой, ал сен кітапты айтып кеттің. Асан, сен ұялмайсың ба? Жоқ, ой, не үшін? Кеше көрінді біз таған жоқпыз қой, ал бізге мадақтама берейін деп жатыр. Олай айтпа, ана ұрлықшыны біз ұстадық. Егер біз болмағанда ол орнынан тұрып қашып кетер еді. Өтірік айтып жатсың. Я, біздің жолымыз болып кетті. Енді осыны пайдаға асыру керек қой. Бәрі сені мақтап жатқан кезде, жоқ, мен емес деп айтасың ба? Иә. Ой, болды, қойшы. Дәл қазірден баса жатқанымызды жасаймыз. Болды. Ана, ана, жалғыз ғана. Жарық өмір сыйлаған, жамандыққа қимаған. Ана, ана деген ғана. Ақжыныс, аялы, өнерлерің өргешсін. Не ғой, сендерге Нұрәлі бір нәрсе айтамын деген. Неге мен айтуым керек, ислам айтсын. Мен не айтатынымызды білмеймін. Е, балдар, тез-тез айтыңдаршы, біз дайындық жасап жатырмыз. Қысқасы, кешегі ыңғайсыз жағдай үшін кешірім сұраймын. Кешірімді менен емес, қарындасымнан сұраңдар. Ислам, сен кішкентайсың ғой, сен сөйлеші. Неге осы бірдеме болса, сендер мен жұмса бересіңдер. Әкем мен анам сендер жұмсаса, сендер мен жұмса бересіңдер. Ақжыныс, аяулы, кешегі ыңғайсыз жағдай үшін кешірім сұраймыз. Біз оны ұры екен білген жоқпыз, рас айтамын. Жарайды, сенге де болайық. Айолым, олар шынымен де кінәлі емес секілді. Кешірім сұрап тұр ғой. Сонымен қандай қосымшаға қатысамыз? Ойланатын түк жоқ, каратэға қатысамыз. Бағанағы жаттығудан кейін каратэ маған ұнамай қалды. Ой, басында бәріне ұнамайды. Кейін ауырғанына да үйреніп қаласың. Асан, біз каратэге бармаймыз дедік. Не үшін бармайсыңдар? Дәл осы каратэнің арқасында ұрлықшыны ұстадым ғой. Тағы да өтірік айтып жатсың ба? Барлығымыз өнерге қатысайық. Әркім әртүрлі заттарды үйренеді. Жоқ, ер адам ешқашан өнерге қатыспайды. Ер адам тек қана спортқа қатысады. Мен келіспеймін. Асан, демек сенің ойынша ер адамды ер адам ететін спорт па? Әрине. Жоқ, ер адамды ер адам ететін ақыл. Қосыламын. Ер адам болу үшін каратэ қатысу шарт емес. Жай ғана өзің жақындарына қамқор етіп қорғай алсаң болды. Ағам дұрыс айтады. Асан, каратэге өзің қатыса бер. Біз сенімен бірге бармаймыз. Осыма сонда мен сендерді судан құтқардым, орнын ұстадым. Сол үшін айтқан рахметтерің осығаны ма? Енді сол үшін сенің айтқаныңды орындауымыз керек пе? Әрине. Армандаған екенсің.
Ой, болды, қойындаршы. Өзімақ каратэге қатысамын. Ильяс, жүр кеттік. Мен өтірікшіммен бірге бармаймын. Қалай ойлайсыңдар, ағай анамызға болған жағдайды айтып қойды ма? Жоға. Біздің үйіміз білмейді ғой. Қазір дамыған заман телефон деген бар. Айтса айтқан шығар, оған неме ойындайсыңдар. Басты біз ұры емеспіз. Оны қалай дәлелдейміз? Білмеймін, не болса да бәрін бастаған сендер деп айтамын. Олай айтпа, бір-бірімізді сатпаймыз. Аш қалсақ бірге аш қаламыз, тамақ жесек бірге жейміз, ұрыс жесек бірге есіміз, өйткені біз бауырлармыз. Ана ағайды қараңдаршы, біздің ауылды көрмеппін. Жаңадан көшіп келген шығар. Жаздың ортасында ма? Бағанағы телефондағы сөйлеген ұқсайды екен. Қайын, телефонда суретті көрсетші. Мынауың алмайды екен ғой. Қай-қайдағын шығармандаршы, аман есен емізге кірейік. Мынауындағы шпион ғой, киіміне түріне қарандар. Кинода түскенде шпион сияқты. Егер біз мына шпион ұстасақ, жаман атымыздан құтылып, ең мықты ерлік жасаймыз. Естерің дұрыс па, сендер қандай дәлелмен оны шпион дейсіңдер? Қасында тұрған сумкасын көрдің ба, ішінде не бар деп ойлайсың? Мен қайдан білемін, ашып көрді дейсің бе? Мен білемін, оның ішінде ұрланған құжаттар. Сезіп тұрмын, бұл шпион. Жоқ, мен сендермен бармаймын, одан да үйге кіремін. Біз осыдан кейін точно үйге қайтамыз ғой, иә? Иә, болды, осы соңғысы. Осы шпион ұстасақ. Онда біз ең үлкен ерлік жасаймыз. Біз үлкен кісіні қалай ұстаймыз, сендер соны ойладыңдар ма? Оны ойындама, біз жүрі планға құрастырып қойдық. Қандай жоспар? Сен ойындамай, жай телефонға тұрып тұрш, болды. Қимылдамаңыз, әйтпесе күш қолдана, мәжбүр боламыз. Сендер кімсіңдер? Алаяқ шпион, өз еркіңмен беріл, әйтпесе оғатамын, екі қолын үстіге көтер. Қайдағы шпион? Түр. Міне, құрметті достар, біз дәл қазір құжат ұрлап жүрген адамды таптық, бұл шпион. Біз оны ұстадық. Қайдағы шпион? Сөйлемей тұр, әйтпесе оғатамын. Атсаң ата берші. Кешіріңіз, Нартай Азаматұлы, кешіріңіз енді. Не қылған бассыздық мынау? Ұйғынған масқара, облыстық білім бөлімінің басшысын осылай қарсыласыңдар ма? Не қылған құрметсіздік, не қылған басшысыздық емілау? Бір ашуыңызды беріңіз енді. Сендер әрбір тексеру келген тексерісті осылай қарсыласыңдар ма? Аға, кешіріңізші, біз сізді біздің қаламызға қауіп келді, жеті шпион деп ойладық. Енді қайталанбайды, біз жай ерлік жасаймыз дегеніміз. Бір түсініспеушілік болған секілді енді. Бір жолға, Нартай Азаматұлы, кешіріңіз енді. Мен балалармен өзім сөйлесем. Сен бірінші балалармен сөйлесесің, сонан кейін мен сенімен сөйлесетін боламын. Болды. Сендермен мен емес, басқа біреу сөйлеседі. Кім? Сендер нағыз қырағы екесіңдер ғой. Балық болдыңдар, ұрлықшы болдыңдар, енді қырағы болдыңдар ма? Мен басында... Білем, сен айттың, сен керек емес дедің. Бірақ біз сыңдамалық, біз кінәліміз. Осыдан бұлай ерлік жасамай қойықшы. Әрине жасамаймыз, одан да өз-өзімізбен тыныштыра берейікші. Жақсы атымыз шықпаса да, жаман атымыз шықпаса болды. Ертеңнен бастап жаңа оқу жылына дайындаламыз, жұмыс істейміз, әкеміз айтқанын тыңдаймыз. Ұрысып қалғандарың қалай? Енді ағай өздері ғой, бір қосымша барайық деп алып, менімен бірге каратэге бармаймыз деген. Оларға каратэде не бар? Мен Ильяс пен Ақжүніске нағыз еркек болғым келсе, каратэге бар деп айттым. Қалай, нағыз еркек болғым келсе, каратэге бару керек. Олай қателеспе асан. Нағыз еркек деген исламдар секілді өз қателігіңді мойындап, жазаңды мойныңмен көтере білу. Оларды жазалап қойдыңыз ба? Жоқ. Өздері келіп, ағай, ұятқа қалдырғаныңыз үшін кешірім сұраймыз. Жазамызды орындау үшін, өтеу үшін қандай жұмыс берсеңізді істейміз деп. Жұмыс деп жүр. Нағыз еркекке тән қасиет осындай. Түсіндің ба? Иә.
сендер біз не деп жамандасаңдарда бізге бәрі. Егер сабақ оқысаңдар, не үшін мазақтаймыз? Білмеймін, өздерің білесіңдер ғой, оқымысты ботаник есіңдер ма? Жоқ, сабаққа дайындалып оқығандарды тек қана ақымақтар мазақтайды. А, онда бізді ақымақтар ғана мазақтайды екен ғой, біз тек қана енді сабақ оқи береміз. Алло, я, әкешім. Я, қазір жарты сағатта үйге барамыз. Аха, жақсы. Жарайды, біз кеттік. Ай. Бұлар кәдімгіде жақсы болып қалыпты ғой. Жақсы баларға айналып жатыр екен. Жарайсыңдар балаларым. Бүгін маған Асқат ағаларын хабарласты. Жамандады ма? Жоқ, керісінше. Сендерді өз жұмыстарын жақсы істейді. Бауырмашыл, сабақ басталмаса да кітаптан кітап қоймай оқып жатыр деп, оқуға дайындалып жатыр деп мақтады. Құлындарым менің. Сендермен мақтанам ғой. Жарайды, сабақтарыңды оқыңдар, жарай ма? Мектеп басталмай жатып, жақсы атақы ие болып жатысыңдар. Мектеп басталса не болады екен? Түсінбедің, не дейсің? Көршілер, ағайлар барлығы сендерді мақтап нағыз ерлік жасады деп жүр ғой. Қандай ерлік, біз еш нәрсе істеген жоқпыз. Сендер сабақ оқып ата-аналарыңды айтқан істеп жүрсіңдер ғой. Оның ерлікке не қатысы бар? Тұра тұршы. Қызық. Бізшіміз қаншама рет ерлік жасау үшін әрекет жасады. Бірақ тұқ шықпады. Айында тып-тыныш қана сабағымыз оқып жүргеміз. Барлығын бізді мақтап, жарайсыңдар деп жатыр. Дұрыс қой бәрі. Нағыз ерлік деген барлығын құтқарып, үлкен іс жасау емес. Нағыз ерлік деген сабағын беске оқып, жұмысын істеп, ата-анасын тыңдау ғой. Иә, әкең мен анаң тыңдап, сабағыңды беске оқысаң, одан асқан ерлік жоқ қой. Мен сабақ оқыдым, анам мен әкемнің айтқанын тыңдадым. Мен сонда супермен болдың ғой, иә? Әрине. Мәссаған, біз ерлік жасау дегенді басқашан түсінген екенбіз ғой. Нағыз ерлік білікте емес, жүректе. Достар, сендерден кешірім сұрап, мен де ерлік жасайыншы. Егер қолыңнан келсе, жасап көр. Достар, кешіріңдерсің, мен өзімді биік қойып, сендердің ойларыңды тыңдамай, кейбіреулеріңді мазақтап жүріп беріппін. Біз доспыз, ал достыққа мұндай қиянат жасауға болмайды. Көріңдер ме, мен кешірім сұрап үлкен ерлік жасадым. Ал мұндай ерлік жасау деген екінің бірі қолынан келмейді. Жарайды, кешірімді қабылдаймыз. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.